Перғауынның қасиеттері. Бір апта уақыт өткен соң Мұса мен Харун сарайға келіп, Перғауынды күтіп тұрған еді. Патша мұнарадан түскен бетте сарайына келіп, «Ей Мұса, мен кеше ұшқан құстан да, көшкен бұлттан да асатын мұнара соқтырдым. Төбесіне шығып, сенің құдайыңды іздедім. Әрі-бері айғайлап едім, ешкім үндемеді. Сен де өтірікті соғатын болыпсың. Егер құдайың бар болса, мен көрер едім ғой. Көзім көрмей, көңілім сенбейді. Жандарыңның барында сарайдан жоғалыңдар. Енді келетін болсаңдар, бастарыңды аламын», деді. Мұса мен Харун кейін қайтты. Үйіне келіп, Мұса мұңайып отырды. Оның жанына Жебірейіл періште келді. «Ей, досым Мұса, неге мұңайып отырсың?» деп сұрады. «Тәңірдің ыбалын түсінбедім. Перғауын өзін құдай санап шектен шықты. Оны неге жазаламайды? Керісінше, оның жасына жас, тағына тақ, дәулетіне дәулет қосып жатыр», деді шарасыз күйде. «Ей Мұса, Перғауын дінсіз, кәуір болса да, оның құдайға ұнайтын 5 түрлі қасиеті бар». «Ол қандай қасиет?» деді Мұса жалт қарап. «Бірінші қасиеті, ол жомарт деді. Кім не сұраса да қолын қақпайды. Құр қол барған адамға алтын ұстатады. Жаяу барған адамға ат мінгізеді. Атпен барған адамға бір үйір жылқы береді. Жомарттық құдайға ұнайтын ең ұлы қасиеттердің бірі. Перғауынның екінші қасиеті көп ұйықтамайтын. Құдай сүйген үшінші қасиеті әділ еді. Кім қылмыс жасаса, тіпті баласы болса да жазалайтын. Бұра тартпайтын, біреудің ақысын жемейтін. Төртінші қасиеті таза жүретін. Сақалын тарап, денесіндегі артық қыл-қыбырын жұлып, шашын түзеп ұстайтын. Қол астындағы жұрттан да соны талап ететін. Бесінші қасиеті ел ішін көп аралайтын. Бұқараның хал жағдайын үнемі біліп жүретін. Бірақ құдай сүймес және бір 6 қасиеті бар еді. Бұл қасиеттері қайсы? Бірінші тәкаппарет. Тәкаппарлық құдайды ұмыттыратын мінез. Екінші көп сөйлейтін. Мылжың сөз жүректі қарайтып, көңілін көрсоқыр етеді. Үшінші құл ұстайды. Адамның еркіндігін тұсайды. Еркіндік құдайдың адамға берген ең ұлы қасиеті еді. Соған қол сұқты. Төртінші мақтаншақ еді. Мақтаншақ мінез адамның өз айыбын көрсетпейді. Бесінші қорқақ еді. Қорқақтық адамның жаман мінездерінің ішіндегі ең сұрқиясы. Жасық мінез ақиқатты дәл танитын кезде де тайып шығады. Алтыншысы надан еді. Осы надан мінезі сайтанның ілмегіне айналды. Себебі іблістің ең жақсы көретін нәрсесі надандық, деді. Мұса, енді не амал етемін? Бағзы бір заманда Жүсіп пайғамбар Мысырдың тағында отырған кезде Ысқақтың қауымы Нілдің жағасына келіп жайғасқан еді. Перғауын солардың бәрін басыбайлы құл етті. Соларды Кинған жеріне алып қайт, деді. Не үшін? Оларға Жүсіп пайғамбар дұға еткен. Ол таққа Перғауын сияқты залым патшалардың отыратынын білді. Залым патша құдаймен ұстаспай тұрмайды. Оларға әмәнда жаратқанның жазасы жетеді. Сол жазасы жеткен кезде бір заманда мені сағалап келген мына ел жұрт Алланың апатына қалмасын, деп еді. Дұғасы қабыл болды. Ұзамай Перғауынның басына жасағанның бәлесі жауады. Бейбіт елді соңыңнан ертіп Кинғанға көш, деді. Ертесіне Мұса мен Харун Перғауынның сарайына келді. Патша оларды көріп, «Тағы да құдайларың туралы айтайын деп келдіңдер ме? Әлде менің дәргейіме бас ұрасыңдар ма?» деді. Мұса, «Менің елден кеткенімді қалайсың ба?» «Иә, не сұрасаң, соны берейін. Тек сиқырлы таяғыңды ал да келген жағыңа кет. Ендеше маған Жүсіп пайғамбардың ел жұртын бер. Өзіммен бірге әкетемін», деді. Мұны естігенде Перғауынды шайтан түрткендей болды. Орнынан атып тұрды. Теке сақалы қоқан-қоқан етіп, «Ей, сен не танытып тұрсың? Ол менің құлдарым, бермеймін. Не сұрасаң, соны ал демеп пе едің?» Перғауын сөзден тосылды. Ашуға булығып,
кет, жоғал, бермеймін, деді аузынан түкірігі шашырап. Берсең қолыңнан, бермесең жолыңнан, өз еркіңмен босатқанша еліңе Алланың апаты тоқтамайды, деді де Мұса мен Харун сарайдан шығып кетті. Перғауынның жеңіліс табуы. Арада 3 күн өткенде Мысырда аштық басталды. Ел қанша тамақ жесе де тоймайтын дертке шалдықты. Перғауын күніне 7.000 сиыр, 70.000 қой сойды. Халық сонда да тоймайды. Ашқарақ мешкелері бірінші қырылды. Арада тағы 3 күн өткенде аспаннан шегіртке жауды. Олар бүкіл егінді тамырымен қоса жеп қойды. Жуан жіңішкеріп, жіңішке үзілуге таяды. Ел топырлап Перғауынның сарайының алдына келді. «Уа, патша, сен анық Құдай болсаң, мына аштықты тоқтат», деді. Перғауын қамбадағы бүкіл бидайды таратып берді. Жүсіп пайғамбар патша болғалы бері Мысырда мынадай дәстүр қалыптасқан еді. Патшалар 7 жылға жететін азық қорын сақтайтын. Сол үшін заманында Жүсіп пайғамбар алып қамбалар салған деседі. Перғауын 7 жылдық азықты халыққа таратып берді. Бірақ ол астығының өзі 7 күнге ғана жетті. Елдің араны ашылып кеткендей. Арада тағы 3 күн өткенде Ніл өзені қызыл қанға боялды. Мысырдағы бұлақтар мен су көздері қызыл реңге бөленді. Жұрт не істерін білмей тағы қысылды. Су ішуге жарамайды. Енді аштықтың азабына қосылып, халықты шөл қысты. Арада тағы 3 күн өткенде ауру қаптады. Тіпті Перғауынның ұлының денесіне жара қаптап төсектен тұра алмай қалды. Жұрт тағы да Перғауынның сарайының алдына жиналып көмек сұрады. Перғауынның Құдай екені рас болса, ауруды емдеп, суды тазалап, жерден егін шығарсын, деді. Патша тығырыққа тірелді. Бір шабарманын Мұсаға жөнелтіп, қалаған адамын ертіп кетсін. Бірақ бір шартым бар. Мысырдан көшкен адам бүкіл дүние мүлкін тастап кетеді. Тіпті жарты күлші нан әкетуге де тыйым саламын, деді. Мұса бұл хабарды естіп, бүкіл халыққа жар салды. Соңынан ерген жұрты ертесі күні Мысыр елінен көшіп бара жатты.